Ал енді мына келген қадамдарыңыз, тағы-тағылар жаусын, Алматыдан осында келіңіздер Қызылордаға. Бұл оқшы атаның ордасы, бұл енді сіздерге емес, бұл біздерді. Қазір ата жолы кім, аққу сұңқылар кім, жалпы ата жолы дегенді қалай меңгереді деген сияқты сұраулар бар. Бір екіншіден мына өзіміздің арамыз осы аққулардың ішінде. Қазір мысалы халықты адастырып, аққу әсер сұңғалар, аққу сұңғалар халықты адастырып, деген ата жол деген тек болса әулиебилерге зираттаса болды. Әр уақыт құдайды болады мінекей. Сонан кейін алады да мынау бата деп оны кез келген сөзді өзіне түйсік бар қосып, осы ауылдың кезінде мына үн болды. Сол үнді жоғалтып алды да қазір оның бәрі кәдімгі сол үндердің бәрі бейнеленді. Ол сөз деген шәкәріміз айтқан әскер деген. Біз жақсы сөз айтсақ та, жаман сөз айтсақ та сол Алланың мына әскерін дайындаймыз. Жаман сөз айтсақ ол Алланың мына ғайбат күшіне айналады. Яғни сол өзіміздің жазалаушы, өзімізді сол тұзаққа апарушы, бізге жаңып сол жамандықпенен осы сол біздің не басқа бәле тілден деген. Яғни он бәленің тоғыз тілден деген біздің сөзімізден пайдаланды. Яғни біздің іс әрекеттеріміз, осы амалдарымыз, осылардың бәрі мына физика тілінде калория, жылу болып бөлінеді. Өріс болып сыртымызға, бойға жазылады. Бойымыздан қазір айна қарағанда түрлерін көресіңдер ғой. Сол бойымыз біз мына өрістік тұрда тұратын көлеңке ерігеді қасында көлеңке. Күнді сендерді көлеңкелеріңе дәлел қылдым. Құранның аяты ол ана күн емес. Біз өзіміз ішіндегі мына жеті күніміз бар. Жеті чакра. Сол жеті чакра күнімізге байланысты біздің көлеңкеміз қалыптасады. Күн бар жерде біздің көлеңкеміз яғни жеті әлемнен хабар береді. Адам деген әлемдің өзі сол. Сол көлеңкелерге енді не істеу керек? Сол көлеңкелер адамдық бейнеге түсу үшін біз сөз керек. Енді біз сол сөзіміз, сол көлеңкелерге жалғайтын сөзіміз жаман болса, неше түрлі ой теріс болса, я біреуді осындай бір өсек нелердің бәрі ол біздің көлеңкемізге қосылады да ол ар жағында. Ар жағында ол мына неге айнала бастайды. Яғни бірінші төменгі дәрежесі хайуанға айналады. Мына ғылымсыз адам хайуан деп Абай атамыздың айтқан сөзді, яғни хайуандық бейнеге айналады. Қазір мынау жаратылыста бүкіл мына хайуандардың бәрі, яғни айтқанда адамның көлеңкесінің сөзбен бейнеленуі. Ол не? Ол жүрек. Әрбір хайуанның қандай несін, осының бәрі жүрегі, осы адамымен байланысты. Сонан кейін осындай бейнеге айналады. Енді онан да төменгі сөздер бар ғой. Енді бұл кәдімгі мына жәндіктік тұр ғой. Осы жәндікке айналатын ол жыланға айналады. Біз ана біреуді шағып сөйлеп біреуді сөйлеуі ұғын дарқын деп атын болса, сол көлеңкемізге өзі қосылады да сол жылан болып қайтып келіп өзімізге оралады. Енді осындай мына тілдің өте ұғылығы, ашылығы, төменгі сезімге неғыл жыланға айналатын мына әйелдердің тілі. Мысалы әйелдер мына шайтан, әйелмен байланысты деген мына жылан, жәндік нелердің бәрі ол шайтандықпен байланысты. Ана хайуандар енді жындық қуатпен, ана сөздің қуатымен байланысты. Қуатында осындай болады. Сезім қуат болады, мына жындық қуат болады, ол түйсік дейді. Осындай өзі, енді сенде ата жол тұрғасында оқып отқасы мен жалпы тұрғыда айтып отырмын. Ал енді қазіргі мына осы біздің сендердің осы ізденіп келіп жатқандарың осындай мына бірінші неден бастады, мына киімнен. Қазір қарап отырсаң мына көрсе көріп шықса қалып көрсін, мына киім осындай болу керек. Бұл қазір бүгінгі заманымызға лайық, ыңғайлы дегенмен де, бірақ біздің негізгі киіміз бұрынғы ана әжелеріміз киген, бұрынғы біздің осы аналарымыз киген, сол тезек терсе де, атқа мінсе де ешқашан да ол етегін ашпаған, етегін жеусін, сондай мына қалың қабат киім киген, үнемі өткен далада жүргеннен кейін ол қазір біз міне мәшинеге мінеді, недеміз көлеңке көлеңке неғ бұрын далада жүрген ысытқан соған төзімдікті қалыпсан. Ол төзімдік не? Ол мына біз кезінде қазір ыстық болған сайын шешінетін болса, керінше ыстық болған сайын біздің аталарымыз киінген. Өйткені біздің өзіміздің денемізден тұрған анау бу болып шығады. Сол біздің ойымыз буға айналады. Будың өзі ой. Алланың сөзі ана бу. Неге? Бізден шығатын судан шығады ғой. Сонда біздің ана ол неше түрлі ойымыз, соның бәрі сол термен бу болып иіске айналады. Неге? Сөзіміз иіс, ойымыз бу. Осындай соны енді біз оны өзіміз қайтып қорытуымыз керек. Яғни ұрлан болу керек біздің өрісіміз.
Осы мінекі сонау бой құсындан ғандарға берем, бой жетті деген, осы намаз оқу, осы бәрі айналып келгенде, сол біздің сыртымызда бой өрісімізді тазарды. Ол бой дегеніміз, ол адамның өзінің бақшасы. Яғни, егіндегіп, соған бір жемісін алатын болсаң, сол бойына әйел адам егіндеп, еркек адамда енді ол енді малдық қуат болады бой өрісінде. Ол еркек адамның өрісі бөлек, әйел адамның өрісі бөлек. Еркек адамның әйел адамның өрісі теріске айналады, еркек адамның өрісі оңға қарай айналады. Сосын сондықтан оңға қарай айналғаннан кейін оның жалпы аллалық жоғарғы өріс ол оң өріс болады да, сондықтан оны еркек әйелге қарағанда аллаға жақындырады. Яғни әйел мына бүкіл жаратылыспен көрді ашалған болады да, көзде жартысы өмір, жартысы тіршілік болса, соның тіршілігі мынау әйел болады да, бүкіл тіршілік әлем жаратылыстың тіршілігі әйелмен байланысты. Ұжан ғой, ал өмір еркек, ол өмір неден бастады? Өмір деген сөзден бастады. Осында енді қазір соны жеті өрісті қалыптастыру арқылы біздің қазақта ешқандай мына ауырмай өмір сүрілгенде, ауруыңа емізгенше ауырмайтын жол деп ата жолындағы жазбадасын оқыдыңдар ғой, сондағы соның бәрі айналыппен осымен байланысты. Енді қазір сендердің аталар осы жетелеп, осындай жұртқа бермеген нәрсені сендерге көрсетіп, нығметін көрсетіп жатқанның өзі де тұрған деген мәмір. Ол не біздің мына тағдырымызбен байланысты. Бұрынғы замандардағы біздер өмір сүрген кезде қазір ата жолына келіп бірінші осындай ізденіп, аруақты болып ізденгендердің бәрі бұрынғы заманда сол қасиетті болып, сол қасиетті соны меңгере алмай жар жолда тастап кетіп, сонан дозақтық болғандарымыз біздердің бәріміз айналып келгенде, сол дозақтық болып, сонан кейін дозақтық болып өмірге келгеннен кейін бізге Алла тағала бейнет жазып қойған. Соның көбісі бейнет, біреулеріңізде жесірлік көрдіңіздер, біреулеріңізде осындай бір қиындық көрдіңіздер, біреулер өмірдің қиындығын көріп жолта болмай, сөйтіп барған жұрттан бұрын ата жолын іздеп келіпті. Ал енді қалған қазақтың қалған көпшілігі мынау кезінде онда аталарында осыны нені жалғастыра берген, жәннаттық белгілерді меңгерген сондайлар, олар келіпті дінші болды, мазхабшы болды, ел билеуші болды, біреу ақын жазушы, яғни Алланың берген жеңілдік сыйын алушылар олар. Сондықтан оларға, яғни олар не істейді енді, сөйтті осының бәрін біздің білімділігімізбен, кәрематтығымызбен таптық деп, кәмдер алтыда оқып, әрі қарай мына өзінің сосы дүниелік ісін жалғастырыпты. Олар қазір ата жол, ата дәстүрдің бәрін тастап қойды, керісінше қарсы шықты. Ал біздерге осындай мына Алла намысын берді. Қоя тұрамыз ба?